Салматы мен Шығыс Қазақстан облысы арасындағы сауда-саттық көлемі 10% артып, 32 мың тоннаға жеткен. Бұл туралы өңір басшыларының кездесуінде мәлім болды. Қазір Шығыс аймақтан келген кәсіпкерлер табиғи таза өнімдерін Алматыдағы сауда сөрелеріне қойып жатыр. Олар ұсынған тауарларға сұраныс тартыпты. Тұрғындардың дені ет, сүт өнімдерін, ұн және сұйық майды көбірек тұтынады. 2015 жылы біз 3 сауда орнын модернизацияладық. Жоспар 50% орындалды. Биыл жыл соңына дейін тағы 3 базар жаңарады.